Ассалаумағалейкум, қалайсыз? Әлі отырсыз ба, не, сорпа ішіп? А, Дайындалмайсыздар ма? Е, Жұлдызай жоқ, азаннан бері күтіп отырмын ғой мен оны. А, ол кісі кетіп қалған екен ғой. Қайда? Түлкі бас қой, өткенде дауыс іздемей кетіп қалды ғой екі жұлдыздан кейін. Е, қызық па деймін, әлі ойнап айтылды ғой. Ойнап айттыңыз да, не? Иә. Ол кісі сеніп қалған ғой, ол кісі айтқанынан қайтпай кетіп қалған ғой. Е, бар, алып кел оны, дайындыққа баруымыз керек. Бағлан! Бағлан! Ау, Жұлдызайдың дауысы ма? Или естілді ме? Что-то қуайын дедім мен. Бағлан! Жеңше, Ау? не істеп жатсыз түлкі басты басыңызға көтеріп? Ай, өзің өткенде дауыс бар дедің ғой, осы жақта келдік қой іздеп. Ой, ойнап айттым ғой мен оны. Бағлан туған жері болғаннан кейін. Жүрсеңізші, Алматыға дайындалайық та егізіле бізге. Не, ойнайтын мен сендерге неме, адам уақыты жоқ кезде. Ай, не дейді мына бала? Не дейді? Не дейді?